Сәлем достар, сіздер бірге мен Мисайжан Кизет, және бүгінгі видеомыз Back to School тақырыбына болады. Сіздер бұл видеоны көп күттіңіздер, және мен сіздерге осы видеоны түсіріп жатырмын. Менің даусыма мүлдем мән бермей қойыңыздар. Менің өзіме де ыңғайсыз болып тұр сөйлеу қазір. Сондықтан мүлдем мән бермей қойыңыздар, кішкене мола қалды, оған ешқандай мән бермей қойыңыздар. Және де егер сізге қызықты болса, арада қараймыз, ендеше бастаймыз. Ең маңызды заттардың бірлері ол дәптерлер. Общий дәптерлер алдым. Енді сіздерге жасыл дәптерлерді көрсетіп керек емес деп ойлаймын. Оларда әр адам, барлық оқушы өзімен бірге 12 беттік жасыл дәптерлер алады. Сондықтан мен сіздерге осы общий дәптерлерін көрсетемін. Менде тек қана 8 общий дәптерлер бар. Және де олар әртүрлі түрде, мындай, осындай күлгін түсті гүлдермен. Және де маған осы жасыл түсті өте қатты ұнайды. Бұны биологияға ұстайтын шығармын. Осындай ақ түсі өте әдемі, ақшыл, күшті. Ең сүйікті дәптерлерім бірі сап-сары күшті. Және де ең күшті әдемі ақ, тәтті дәптер осы. Бұл жерде гүл тәттілердің суретімен. Мен бұл дәптерді физикаға ұстаймын. Не екенін білмеймін. Физикаға салып тұрсын. Және де соңғысы ол кофенің түрімен. Ең қарапайым, обычный салдым. Бұл да кофе күшті. Келесі канцеляриялардан сіздерге көрсететінім. Бұл фломастерлер. Бұл фломастерлерді мен сабаққа емес, өзіме сурет салғанда блокноттарымды толтырған кезде керек болады деп алдым. Келесі ол менің ең сүйікті канцеляриялардың бірі ол стикерлер. Мен стикерлерді өте қатты жақсы көремін. Алдыңғы жылы бұдан көп алдым стикерлерді. Және де алдыңғы жылы мен 5-6 стикер қолдандым жыл бойынша. Оқу жыл бойынша. Қазір 2 ғана алдым, бірақ біткен соң қайтадан аламын деп шештім. Мен оларды көп қолданам, түрлі керек нәрселерді жазып қоюға. Сосын кейде сабақ бойынша бір заттарды жазып қойған кезде стикерлерді көп қолданам. Келесі менде транспортир, как обычно, енді қызық емес. Бұны алгебра геометрияға ұстаймын. Алдыңғы жылы мен 2 осындай сатып алуға мәжбүр болдым. Біріншісін мен сабаққа келдім. Сабақ бір 10 күнде ғана ұстадым сол транспортирді. Содан кейін бір 10 күннен кейін оны жоғалтып алдым. Соған ұқсас қайтада алу керек. Осындай ең қарапайым транспортир. Менде алдыңғы жылғыдан осындай карандаштар, просто карандаштар көп қалды, наборлармен алғандықтан. Сондықтан тек қана біреуін ғана алдым, осындай жасыл түстісін ғана. Себебі алдыңғы жылғы просто карандаштарым көп әлі. Стикерларға ұқсас мен ең қатты жақсы көретінім канцелярияларым, маркерлер. Просто мен алдыңғы жылда осындай көп қолып алдым маркерлерді, потому что өте қатты жақсы көремін осындай маркерлерді қолданған текстовый выделительдерді. Оны енді кейбір жердегі сөздерді белгілеп қою үшін қолданамын. Мысалға мен алдыңғы жылғы физика дәптерін ашсаңыз, бүкіл беттер текстовый выделительмен белгіленіп қойған. Химия, биология, физика пәндерінде осылармен белгіленген. Және де лайфхак бар еді ғой, егер де осындай текстовый выделительмен белгілеп қойсаңыздар, сол ақпарат тез еске жатталып қалады деп. Және де ол шындық. Мен солай істегеннен тез жатталып қалады, сондықтан осы жылы да Енді келесі канцелярия мен әлі түсінген жоқпын, ол қандай жануар екен. Ол ұштағыш. Сіздерге көрсетемін. Мынау не нәрсе айтыңыздаршы. Мынау крокодил ма, бұл шошқа ма, или білмеймін. Не нәрсе бұл? Бегемотқа да ұқсайтын. Мен оның басына бегемот деп ойладым. Одан кейін шошқа деп ойладым. Сосын енді крокодил деп ойлаймын. Суретте мына жерде крокодил тұр. Мына жер бастары да крокодил ұқсайды. Бірақ неге ол розовый? Қызыл түсті болғандықтан мен оны бегемот деп ойладым. Себебі шошқаға кішкене ұқсамайды. Жартылай крокодил, жартылай бегемот сияқты сондай бірде. Сіздер бұл не нәрсе деп ойлайсыздар, соны комментария жазып кетіңіздер. Мен әлі дым түсінетінмін. Бірақ бұл жерде крокодил тұрған соң бұл қызғылт крокодил шығар. Үлкен кеме пеналға сыйса еді. Келесі ол мынадай набор сызғыштардан. Бұл жерде, бұл енді менің апам алды. Апам алғандықтан біз оны бірге қолданатын боламыз. Осындай типа пенал сияқтысында. Мынадай қарапайым сызғышы бар. Содан кейін мынадай 3 бөлішті сызғыш.
сосын транспортир ішінде маған осындай транспортирлармен қолданған мүлдем ұнамайды, ортасында тесік ештеңесі жоқ. Сондықтан андай новый жаңасынан алдым. Және де тағы да үшбұрышты. Егер де бізге геометриядан осындай үшбұрышты сызғыштар керек болып қалса, онда осы набордан алатын боламын. Менде қалған канцеляриям бар дегенде олар әлі келе жатыр жолда. Яғни олар Алиэкспресстен келе жатыр. Және де ол туралы бөлек видео болатын болады, ол қалған канцеляриям жайлы. Сондықтан күтіңіздер. Және де ең соңғы көрсететін енді күлкілі болып тұрмын, бірақ ол қаламдар. Мен мынандайдың наборлармен алдым. Коробкасымен жатыр, оны сондықтан көрсетіп тұрған жоқ. Осындай наборлармен алдым, ручкаларды. Байқасаңыздар, осы жылы мен мектепке құралдарды алдыңғы жылға қарағанда азырақ алдым. Себебі алдыңғы жылы көп алдым да, оның көбісі пайдаға аспаған жоқ. Бостан бос жатты, ешқандай пайдасын тигізген жоқ. Сондықтан осы жылы аздап қана алдым. Тіпті дәптерлерден де алдыңғы жылы мен общий дәптердің 13 штугындай алдым. Көп алдым. Оның көбісі қалып қойды, немесе оны черновик қылып тастадым. Сондықтан осы жылы 8-ін ғана алдым, аздап. Егер де керек болса, тағы бір сатып алармын деп. Айта кетейін, манағы айтқандай, келесі видеоларда мен сіздерге Алиэкспресстен заказға берген құралдарымды көрсететін боламын. Олар да келе жатыр. Күшті заттар заказға бердім, өзіме ұнайтын. Сондықтан соларды бөлек видеода холлда көретін боласыздар. Және де бұл Back to School'дың бірінші бөлім болады. Тағы да бөлімдер болатын болады. Ол мектепке киімдер деген сияқты, содан кейін менің сөмкемде не бар деген сұрау мүмкінмін. Осы видеода кішкене жаманақ сөйлейтін себебі мен өзіме сөйлеуге кішкене қиын болып тұр. Бұған мүлдем мән бермедім деп ойлаймын. Сіздерге осы Back to School видео ұнады деген ойнамын. Ұнаса, лайк басып кетіңіздер. Және де тағы да Back to School'дың бір бөлімін түсіруі мүмкін. Ол уақытта мен мектепке жиналайық деген сияқты сондай болады. Уақытта шаш үлгі сондайларды көрсететін боламын. Егер сіз қаласаңыздар комментария жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен Айжан. Менің инстаграмға тіркеліп кетіңіздер, мына жерде тұрады. Ол жерде түрлі фото, видеолар салып отыратын боламын, мюзиклер саламын. Ол жақта да қызықты болып жатады. Және де, осы видеоға лайк басып кетіңіздер, комментарий жазыңыздар. Сіздермен бірге болған мен Айжан. Менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.